Кеш жарық, эфирде Парасат Майданы, студияда жұмыс істейтін мен Дархан Әбдік Төренұлы. Ал менің бүгінгі студиядағы қонақтарым тарихшы заңгер Марғұлан Ермағанбетұлы және жазушы Оларбек Дәлейұлы. Қош келдіңіздер. Қош көрдім. 80 жылдардың ортасында эсперанто тілі туралы әңгіме өте қызу талқыланатын қоғамда. Бұл қолдан жасалған тілдердің бірі. Басты идеясы ұлттар мен ұлыстарды жақындастыру. Біз бүгін Замингофпен және ол ойлап тапқан эсперанто тілін талдаймыз. Пікір бөлісеміз сол төңірегінде, алайда дәстүр бойынша қысқаша бейнематериал тамашалап аламыз. Эсперанто әлемдегі ең көп таралған жасанды тіл. Оны 1887 жылы поляк ғалымы лингвист Людвиг Замингоф құрастырып шыққан. Эсперантоның өзі алғашында Ресей империясы аймағында қолданылған екен. Кейін 1905 жылға қарай Канада, Мексика, Алжир, Жаңа Зеландия және Еуропа елдеріне таралады. 20-шы ғасырдың басында энтузиастар тіпті Еуропаның төрінде осы тілді қолданатын жеке мемлекет құруды ұсынған көрінеді. Екі бірдей дүниежүзілік соғыс болып, олардың идеясы сол кейі жүзеге аспай қалады. Кеңес үкіметі эсперантистерге халықаралық тыншылық ұйымға қатысы бар деп айып тағып, оларды қуғын сүргінге салады. Гитлер эсперанто тілін еврейлердің дүниені басып алу үшін құрастырылған деп, олардың түгел көзін жоюға бұйрық береді. 1954 жылы ЮНЕСКО дүниежүзілік эсперанто қауымдастығын тану туралы қарар қабылдады. 1985 жылы ЮНЕСКО елдерді эсперанто тілін мектеп бағдарламасына енгізуге шақырды. Осы тілде сөйлей алатындардың саны бүгінде 2 миллионнан асады. 250-ге жуық газет журнал басылып, 4 радиостанция таратылады. Үйренуге жеңіл, грамматикасы оңай, сөздердің көбі ағылшын, неміс, итальян және испан тілдерінен алынған. Сөз қалай жазылса, солай оқылады. Әліпбиінде 28 дыбыс бар. Идеалистер эсперанто тілі жаппай қолданысқа енетін болса, әлемде тіл үшін болып жатқан жанжалдар азайып, барша халықтар бір-бірімен аудармашысыз-ақ тілдесе алатын еді дейді. Оларбек, әңгімені сізде бастасақ. Сіз ақынжанды адамсыз, жазушысыз, поэтикалық әңгімелер көп қой тіл төңірегінде. Соның ең бастысы Вавилон мұнарасы туралы аңыз. Дұрыс па? Інжілден қалған аңыздың енді мағынасын көрерменіміздің бәрі біледі деп ойлаймын. Адамдар мұнара салады, Құдайға жетеміз дейді, Құдаймен теңесеміз дейді. Сол кезде Құдай да тым мейірбан болмаса керек, анау адамдар мұнара салып, өзімен теңесе алмау үшін олардың тілдерін бөліп жібереді. Сөйтіп бір кезде бір тілде сөйлеген адамзат ұлт ұлысқа бөлініп, тілдері бөлек болып, бір-бірін түсінбей, жаңағыра ақыра мұнараны сала алмайды. Осы тұстан келген кезде филологияда кейбір ғалымдар бар. Адамзат тарихында кезінде шын мәнінде прото тіл болды деп есептейтін. Тілдердің барлығы бір ортақ тілден бастау алады деп есептейтін. Сіздің пікіріңіз? Жалпы тіл деген нәрсе адамзаттың жаратылысынан бері осы күнге дейін қаншама тілдер өмір сүрді. Қаншама тілдер жер бетінен келмеске кетті. Басқа ұлтты айтпайық, басқа жақты айтпайық. Кеше өзіміздің тарихымыз үңілсек, біздің жалпы ғұндардан, кешегі түркілер, одан бері кешегі қандар дәуірінен осы күнге дейінгі бір 2000 жылдық төңіректі алып қарасақ, біздің тіліміздің өзі қаншама өзгеріс ұшырап кетті. Бізді бір уақыттың бір каналын тауып, бұдан 15 ғасырғы арғы заманға осы шөмімізді апарып тастайтын болса, тура біздің гендік байланысымызды барып тірелетін сол аталарымызбен біз сөйлесе алмаймыз. Өйткені уақыт өте келе түрлі себеп салдарларға байланысты тіл өзгереді отырады. Тіпті біз 300 жылдың алдындағы өмір сүрген аталарымызбен сөйлесуіміз қиын шығар деп ойлаймын. Сөйлесіп кетерміз, бірақ бір терең түсінісіп кете алмайтын шығармыз. Жаңа ғылымның, технологияның, жалпы адамзаттың сол немесе бір ұлттың тұтыну өресінің, тұрмыс өресінің өзгерістеріне сай, және сыртқы, ішкі, саяси болсын, рухани болсын түрлі өзгерістердің салдарынан тіл үздіксіз өзгеріс ұшырап отыр. Қысқасы, қоғамдар ыдырайды дедік, қоғамдар ыдыраған сайын тілдер де бір-бірінен алшақтай түседі. Дегенмен, Марғұлан, сізге қоятын сұрағым, адамзаттағы көп келеңсіздіктің, кикілжіңнің себебі шын мәнінде түсінбеушілік қой. Әрине оны философиялық тұрғыдан
жалпы бір тілде сөйлейтін адамдарды бір-бірін түсінбейді деп айтуға болады. Бірақ Замингофтың идеясын сіз қалай қабылдайсыз? Сол заманның контекстісінде адамзатты тіл арқылы біріктіруге бола ма? Жалпы Замингоф дегенде кім ол? Егер терең қарасақ, кім болды ол, қай жерде өмір сүрді, қай ғасырда өмір сүрді деген сияқты. Енді ол кісі бірінші еврей ұлтының өкілі болады. Өздеріңіз білесіздер, дәл осы уақыттарда қандай империялардың кезінде өмір сүрді. Жалпы еврей халқы өзі шашыраңқы ұлт болды. Бірінші кезекте мен өзім терең талдасам, еврей ұлтының жалпы өміршеңдігін сақтау бағытында ма деп ойлаймын. Бұл кісінің негізгі түпкі идеяларының бірі. Екіншіден, ол кісінің тұрған жері. Енді ол кісі Ресейдің қазіргі Польшаның жерінде өмірге келген, ол жерде әр түрлі ұлттар тұрған, олардың тілдері де әр түрлі болған. Әр ұлт өзінің тілінде сөйлеген. Ол жаңа орыстар болды, поляктар болды, латвиялықтар болды, яғни осы жерде біріктіру қажет болды. Бұл жерде енді аз ұлттың өкілі болды еврейлер сол кезде, сондықтан осы тілді шығару арқылы бұл өзінің ұлттық несін сақтап қалғысы келді. Мен бұл жерде келіспес едім, Марғұлан, қараңыз. 1857 жылы туған Замингоф Людвиг. Бұл Палестина жеріне алғашқы еврейлердің келе бастаған кез. Алғашқы еврейлер Осман империясы қарауында болған Палестина жеріне дәл осы кезеңде 1860-70 жылдар келе бастайды да, ең алғашқы коммуналар құра бастайды. Мысалы, ол кезде Осман империясында еврейлерге жер сатылмайтын заң болған. Сол кезде алғашқы еврейлер басқа ұлт өкілдері арқылы, шведтер арқылы, немістер арқылы жерді сатып алып, кейін жаңағылар еврейлерге мұра болып қалдырады. Мысалы, Тель-Авив қаласы солай пайда болған. Ең алғашқы 40 па 50 ма отбасы көшіп келіп, бір немістің ба, шведтің ба атынан жер сатып алып, сол жерге коммуна құрады. Содан бастап бүгінгі Тель-Авив қаласы пайда болды, иә? Және әу бастан еврейлердің басты мақсаты ивритті қалпына келтіру болады, идишті. Олар сол мақсатына ақыры орындады бүгінгі таңда. Толыққанды, ғылыми, саяси, коммуникацияның бәріне жарайтын тіл қалыптастырды. Идиш ол кезде иврит ұмытылған тіл болады. Бір ең сараң адам ғана отбасы басында немесе діни рәсімдерде ғана сөйлейтін. Дұрыс па? Замингофтық оған қайшы келіп тұр ғой. Бұл адамзатқа ортақ тіл жасағысы келіп тұр. Иә, ол біз монетаның бір жағын қарап жатырмыз ғой негізі. Оның бұл идеясына кейін қарсы шыққан басқарушыларды білесіз, ол жаңа Гитлер болсын, Сталин болсын, жалпы бұл бастаманы, бұл идеяны олар басқаша қарастырды. Мүмкін бұл да қате болуы мүмкін, бірақ мен жаңа айтып кеттім ғой, ол кісінің шыққан жеріне байланысты, тілдің пайда болған географиялық жерге байланысты болып тұр да, өйткені әр ұлттар болды, соны байланыстыру керек болды. Дегенмен мүмкін астары басқа да болуы мүмкін шығар. Бірақ енді тілдің себебі пайда болу, оны сіз өзіңіз айтып кеттіңіз. Ол байланыстыру керек болды ол жерде. Бұл тұрғыда қазіргі таңда осы эксперанты тілін қолданатындардың саны қателеспесем 2 миллионға дейін барады дейді. Олардың кәдімгі арнайы сайттарда бар, үйрету бойынша журналдары бар, басылымдары бар. Қозғалыс ретінде бар ол. Замингофтың өзі көзі тірісінде осы эсперанто тіліне Шекспирдің де шығармаларын аударды, біраз өзі де өлең жазды. Көптеген шығармалар аударылған негізі эсперанто тіліне. Ол қазір Google-да да бар, ол арнайы үйрету методикалар бар эсперантоның. Енді сіздің сұрағыңызға келсек, жалпы тілдің негізгі құралы ол байланыстыру ғой. Бізде қазір ортақ тілдің функциясын атқарып тұрған тілдер бар. Ол Біріккен Ұлттар Ұйымы өзі бекіткен 6 тіл. Оны біз қазір талқылаймыз. Осы тақырыпқа келгенге дейін менің айтайын дегенім, иә, халықаралық тілдер бар шын мәнінде. Бұл негізі империядан қалған тілдер. Өйткені әрбір империя өзінің аясында белгілі бір тілді негізгі тіл деп қабылдады. Дұрыс па? Мысалы, Үндістанда үнділердің жаңағы ағылшынша сөйлейтіні, бұл ағылшын отарлау саясатының салдары. Біздің бәріміздің орысша сөйлейтініміз, бұл ресейлік отарлау саясатының салдары. Африканың көптеген елдерінің французша сөйлейтіні, бұл француз отарлау саясатының салдары, иә? Бірақ дегенмен, Оларбек, мен сізден сұрағым көп тұр.
эсперанто өмірсең бола алмады ғой. Енді 2 миллион деген миллиардтаған адамға ол не ол? Теңіздегі тамшы секілді, иә? Былай шығарғанда идея жақсы секілді еді, иә? Гуманистік идея шын мәнінде адамдарды жақындастыру, бір-бірін түсіну қабілетін арттыру. Неліктен деп ойлайсыз? Өзінің алға қойған мақсатын орындай алмады және алдағы ұзақ болашақта орындалуы қиын. Өйткені қазір замандар ауысып, идеялар ауысып, көзқарастар мүлде ауысып, басқаша бір жаңа бір жер шары басқа бір бағытқа бет алып жатқан заман ғой. Осыған байланысты алдағы уақытта ең жаңа экономикалық тұрғыдан болсын, рухани тұрғыдан болсын, өзінің діңгегін мықты қадаған тілдер, ұлттар, солардың тілі алдағы уақытта үлкен таласқа шығады да, бұл жаңағы эсперанто тілі уақыт өте келе бір тарихи бір неге айналып қана қалуы мүмкін. Мен бір қозғалыс ретінде сені байқадым. Мына осы тақырып зерттеген кезде жаңағы мынандай сұрақ туындайды ғой. Сол тілді ерінбей үйренген 2 миллион адам кім деген кезде? Иә. Yeah. Иә. Yeah? 2 миллион адам анау сұраған кезде неге үйреніп жүрсіз дегенде басым көпшілігі жалпы әйтеуір енді қолы бос қызық тіл үйренуді жақсы көретін адамдар. Иә? Yeah? Жаңа сіз жақсы сөз айттыңыз, тіл саясаттың құралы деп, иә? Yeah? Тіл шын мәнінде үлкен саясат, иә? Соның құралы. Тілді әдетте кім үйренеді? Неге мысалы 50-60 жылдары қазақ отбасыларында балаларын орыс мектепке беру, мектебіне беру үрдісі белең алды. Қажеттілік, иә. Қажеттілік, мұқтаждық. Өйткені орыс тілін білмеген адам кеңес үкіметінің тұсында мансап құра алмайтын, жоғары лауазымға көтеріле алмайтын. Экономикалық себептер бар. Демек эсперанто тілінің идеясы әдемі болса да, гуманистік идея болса да, былайша таралмайтыны және болашағы жоқ деп ойлаймын мен, жеке пікірім. Болашағы жоқ екендігі тек қана әуесқойлардың клубының тілі болып қалатындығы үлкен мұқтаждығы жоқ саяси, дұрыс па? Иә. Менің де көзқарасым солай. Оның жалпы гуманистік тұрғыдан идеясы дұрыс. Үлкен елдермен, кіші елдерді, әлсіздермен, мықтылардың арасындағы тістесуді, алауыздықты тіл арқылы бәсеңдетемін дейді, бірақ былай қарасаңыз жаңағы империялар арасындағы, ұлттар мен ұлттар арасындағы қайшылықтың түпкі себебі тілден деп кесіп айтуға да келмейді, ол толық негіз бола алмайды. Өйткені өзіміз куә болып жүрміз. Бір атаның балалары да қырқысып жатқан жоқ па? Өзінің тілі бір, қаны бір. Бұл жерде ол қайшылықтың түпкі негізін тілден қарастыруға келмейді деп ойлаймын. Оның алдында басқа үлкен нәрселер бар. Сол үшін де бұл эсперанто тілінің мен қосып кетсем, ағамыздың. Енді қараңыз, ұлттар әрине оның негізгі империя елдердің бұл құралы ретінде. Әрине негізгі мақсат тілді жою емес, бірақ бұл тілі арқылы бұл ұлттың жалпы ұлтты жою, ұлттың жалпы құндылығын жою, ұлты арқылы өзінің қалай идентичность дейді ғой соны. Ол жою арқылы тәуелділікке әкеледі. Мысалы, қазіргі таңда көп елдер, империя болған елдер өз тілдері өзін ұлттық. Ресми де мемлекет тіл статусы жоқ. Империяның төңірегінде болған елдер, иә? Жаңағы оңтүстік Америка болсын, Африка елдері болсын, сол тілдің қазіргі күнге дейін француз тілі, испан тілдері негізгі тіл болып табылады. Сондықтан ойлаймын, негізі империя елдерінің негізгі құралдарының бірі бұл тілді нету. Ал енді гуманистік идея бұл кісінің енді мәліметтерде олай жазылмайды негізі. Оның мәліметтерде себебі тек қана адамзатты байланыстыру дейді. Бірақ дегенмен кішкентай ұлттардың жойылмауына ол осы бір себеп. Өйткені ортақ бұл қолдан жасалған тіл ғой. Яғни бір бұл ұлтқа ол бір ұлттың тілі емес. Яғни әр ұлт өзінің тілін сақтай отырып баршаға ортақ жасанды тілмен байланысады. Иесі жоқ. Иесі жоқ. Бұл ағылшын тілі емес. Иә, яғни бір кішкентай ұлттардың жойылмауына бір не себеп болады. Себеп емес, енді бұл қалай айтатын еді? Көмек болады. Көмегі болады. Өйткені мысалы ағылшын тілі, француз-французша, жаңағы қытайша сөйлейді, бірақ эсперанто тілі ортақ болады. Қалай десеңіз де, мысалы ирландықтар мен шотландықтар ағылшын тілін отаршының тілі деп қабылдайды. Қабылдаса да өзінің негізгі тілі. Эсперанто тілін бұлар нейтралды, анаған да мынаған да қатысы жоқ тіл деп қабылдайды. Әрине, сол қақтығысқа келмейді. Тіл деген енді жаңа айтып отырмыз. Біз қазақтар тілдің маңызын әсірелеп жүрген жақсы көреміз.
бізде жылқының 40 атауы бар деп мақтанамыз. Бірақ жылқының 40 емес 80 атауы болса да, қолданысқа түспеген тіл бұл шалажансыр тіл, дұрыс қой. Өйткені тілдің басты мақсаты бұл әлеуметтік қарым-қатынас. Ондағы сөздің сады емес, ондағы синонимдардың немесе жаңағы фонетикалық өзінің жаңағы өнінің әдемілігі, әсемдігі емес, тіл әлеуметтік қарым-қатынас құралы болуы керек. Және тіл арқылы бірегей қоғам, кейбір жағдайларда тіпті өркениет қалыптасады сол тілде, дұрыс қой. Бүгінгі таңда бізге ұнаса да, ұнамаса да, орыс тілде өркениет деген ұғым бар. Мысалы, Путин Украинаға шабуыл жасағандағы себептерінің бірі орыс тілділерді қорғаймын деді, дұрыс па? Және орыс тілді өркениеттің аясы орыс ұлттың аясынан кеңірек, рас қой. Өйткені қаншама орысша сөйлейтін қазақ бар, өзбек бар, ағылшын тілді мәдениет деген ұғым бар, өркениет деген ұғым бар. Мысалы, бір Қытайдың өзінде ағылшынша сөйлейтін адамдардың саны ағылшындардың санынан көп. Осы тұрғыдан келген кезде қазақ қоғамын қандай тіл біріктіреді? Бір ұлттың жаратылып қалыптасуы, оның дамуы өркендеп бір деңгейге жету үшін бәлен ғасыр уақыт керек қой. Біз мен бағана сөздің басында айтқанымдай, арғы бергісін айтпағанда бір 2000 жыл төңірегінде көшпелілік негізде, көшпелілік мәдениет негізінде өте мықты қалыптасқан ұлт болдық біз. Ол кезде біздің жазылмаған дала заңдарымыз бәрін реттеп отырды. Түрлі қоғамдық қайшылықтар қазіргідегідей, тура қазіргі біздің тәуелсіз Қазақстан мемлекетіндегідей қоғамдық проблема сол кезде байтақ далада жайылып жатқан көшпелілердің арасында болған жоқ. Ол сол негізде келді. Енді уақыт өте келе біз өте тез арада отырықтану үдерісіне келдік жаңағы. Сыртқы отарлаушы күштердің ықпалы түрлі себептермен. Сосын біз отырықшылық мәдениетті қалыптастыра алмай қалдық. Көшпенділік мәдениетіміздің тамыры үзіліп кетті деп айтуға келеді. Өйткені бірақ мысал айтайын, біз бала күнімізде тауға көшеміз, сол кезде анау бір ауыр қаптарды өгіз қартамыз, сол кезде ыңыршақ деген болады. Өгіздің арқасын ойып кетпеу үшін, арқан қиып кетпеу үшін. Ыңыршақ, ол бізге әбден таныс, тіпті жасауды да білеміз мысалы, соны көрген буын ретінде. Ал қазіргі кез келген мектептегі кез келген балаға барып, ыңыршақты көтеріп апарып, мынау не деп класқа қойсаңыз, ыңыршақ деген сөзді білмейді. Бір мың баланың ішінен екеуі айтуы мүмкін. Оларбек, қараңыз, ондай ұмытылған ұғымдар өте көп. Кез келген ұлтта бар. Қазақтың отырықшылыққа көшуі бұл заман талабы болды. Бұны сол мысал ретінде айтып отырмын. Мен келтірейін, заман талабы болды. Енді өмір деген бәсеке ғой, біз мойындаймыз ғой. Біріккен ұлттары немесе жаңағы ЮНЕСКО біздің тілімізді келіп қорғап бермейді ғой. Тек өзіміз ғана қорғай аламыз. Неліктен? Тіл, өзіңіз жаңа айтып отырсыз, ыңыршақтың мысалында, тіл ол тұрмыспен бірге, және экономикамен бірге, өндіріспен бірге дамиды. Дұрыс па? Солай дамиды. Жаңа атаулар келеді, өйткені жаңа ұғымдар пайда болады, жаңа заттар пайда болады. Компьютер пайда болғанға дейін компьютер деген сөз болған жоқ. Компьютер деген сөз компьютер пайда болғасын пайда болды. Дұрыс па? Осы тұрғыдан келген кезде біз неге елес алмай қалдық? Мен мысалы айтамын, бұл жерде отаршылықтың үлкен әсері болды деп. Өйткені қазақ мектептерін күшпен жапты. Сол осы сұрауға келе жатқан ғой жаңа. Сосын отырықшылық мәдениетке келдік те, біз отырықшылыққа бірден отыра салдық, там соқтық, үйден пеш жақтық, аттан түстік. Сосын біз енді сол отырықшылық өмірдің бір мәдениетін, соның бір концепциясын жасауымыз керек қой. Соны біз толыққанды жасай алмадық. Сосын оған қосымша жаңағы отарлаушы күштердің, терістік көршінің ашықта жасалған, жасырында жасалған түрлі барлық ақыл айласын, қулық сұмдығын қолданған отарлау саясатының нәтижесінде қазақ тілі бір кем тартылға айналып та шыға келді. Онымен билік сөйлемейді. Онымен сөйлейтіндер Артемнің қасына питаққа барыңыз, жалданбалы жұмысшылар. Солар сөйлейді. Неге сөйлемейді? Мәселе осында болып тұр ғой. 91 жыл тәуелсіз алдық бар ғой, дұрыс па? 30 жыл өтті ме? 30 жылдан асты. 30 жылдан асты. Біздің көршілеріміз, өзбектер, әзербайжандар, барлығы кеңес үкіметінен кейін жартылай орыстанған қауымдар болды. Олар тіл мәселесін шешті. Жаңа өзіңіз айттыңыз, Заменков еврей деп. 48 жылы еврей мемлекеті құрылды. Еврей мемлекеті құрылған кезде еврей тілін білмейтін адамдар жан жақтан ағылып жиналды Израильге.
Ресейден барғандар орысша сөйлейтін, Франциядан келгендер французша сөйлейтін, Германиядан келгендер немісше сөйлейтін, Британиядан келгендер ағылшынша сөйлейтін. Иә? 48 жылдан бері 30 жылдың ішінде одан кем уақытта еврейлер өзінің 1000 жыл қолданыстан шығып қалған тілін құр мемлекеттік тілге айналдырған жоқ, толыққанды. Олар қазір еврей тілінде тек қана өнерді емес, ғылымды, медицинаны дамытып келе жатыр. Өзіңіз білесіз, бүгінгі таңда Израиль сол таяу шығыстағы сол өңірдегі ең ғылыми дамыған мемлекет, дұрыс па? Медицина жағынан. Және оны ғылым тілін айландырып жіберді. Иә. Неліктен жаңағы еврейлер соны жасады? Неліктен ғылым тіліне айналдырмаса да неге өзбектер толыққанды өз қауымында өзбекше сөйлейді, және басқа ұлттардың барлығы жаңа буын тәуелсіздік алдығаннан кейінгі туған жаңа буын өзбек тілінде сөйлейді, және тіл мәселесі жоқ, ешкім наразылық танытпайды. Әзербайжанда да солай. Бізде неліктен тіл мәселесі әлінге дейін саяси сауданың құралы болып тұр? Тағы да Замиговтан бастайық. Мен бірден оның ұлтынан бастадым. Көрдіңіз бе? Бұларда еврейде ұлттық жаңа не бар? Ұлттық идея деңгейінде көтерді тілді. Бірінші мемлекетті құрған кезде негізгі құндылық ретінде тілден де бастады бұлар. Қазіргі таңда өзі бізде екі түсінік бар мемлекетте. Мемлекеттік статус бар, тілдің ресми статус деген бар. Бұл кісілер, бұл мемлекетте бұл ресмиді де мемлекетті де алып отыр. Екі функцияны атқарып отыр. Бұл жерде ұлттың жалпы тарихы, өткені әсер етті бұларға. Енді қазақ тілінің жағдайына келетін болсақ, дәл біздікінде бұл отар болған елдеріне тән құбылыс. Ол бүкіл Африка мемлекет болсын, Үндістан болсын, қазіргі күнде сол отар елдің жалпы соның негізгі тілі ресми тіл болып қалып отыр. Марғұлан, мен толық келсем жаңағы сіз айтқан нәрсемен. Біз оны жаңа айттық қой, иә? Отарлаушы елдер отарлаған аймақта өз тілін енгізді, иә? Енгізді. Кеңес үкіметінің тұсындағы қазақ қоғамының орыстануы бұл Москва жүргізген саясаттың жемісі болды. Өйткені әдейі қазақ мектептерін жапты, сосын қазақша, орысша білмейтін адамдар жоғары қызметте көтеріле алмады. Дұрыс па? Экономикалық қажет өткірдің. Осы жерде біз мысалы айталамыз ба? Тура Замиговтың ойлап тапқан эсперантасы неге таралмай жатыр дедік әлемде? Өйткені мұқтаждық жоқ дедік, е? Қажеттілік жоқ. Демек қазақ қоғамында әлгінгі дейін қазақ тіліне мұқтаждық жоқ қой? Иә. Мен керісінше айтамын. Қараңыз, мұқтаждық бар. Жаңағы мен отарлы елдерде неге салыстырып келдім? Сол отар елдерде өзінің ұлттық тілдері мүлдем мемлекеттік те ресми статустары жоқ елдер көп. Оңтүстік Америка болсын, басқа да мемлекеттер, Африка мемлекеттері. Ал біз енді тура сол функцияда болдық бізде. Отар ел болмасақ та соның төңірегінде жүрдік бізде, иә? Бірақ совет үкіметіне бәрібір мектептер де болды, мемлекет қазақ тілі де, басқа қазақ тілі емес, Әзербайжанда өзінің тілін қолдануға мүмкіндіктер берілді ғой, иә, құқықтық. Бірақ біз қазақ ұлты ретінде басқа жаңағы отар елдерге қарағанда біз қазіргі таңда де юре де де-факто да айтайық. Де юре біз конституциялық деңгейде оны сақтап қалдық, мемлекеттік статус бердік. Әрине официально дейді, ресми тіл бойынша орыс тілі мен екеуі бірдей жүреді. Бізде қазіргі таңда заңдар мүмкін әзірленсін, кейбір заңдар, бірақ нормативтік актілерді қабылдау деңгейінде білім беру саласы болсын, балабақша болсын, шынайы өміріміздегі қарым қатынас тіл ретінде де қазақ тілі сақталды. Марғұлан, мұқтаждық бірақ деген сөз мінекей мынаны білдіреді, иә? Мысалы Чайна таундар бар, иә, әлемде. Канадада, Америкада бар. Ол жерде ағылшын тілін білмейтін адамдар өмір сүре береді. Иммигранттар, мигранттар, немесе мысалы латын американдықтардың өздерінің анклавтары бар, иә? Бірақ сіз ағылшын тілін білмейтін адам ақшыта сенатор болады немесе губернатор болады деп ойлай аласыз ба? Ондай мүмкін емес. Мүмкін емес. Қазақстанда орыс тілін білмей министр болу, әкім болу, депутат болу мүмкін бе? Мүмкіндіктен гөрі жалпы қажеттілік мәселесінде ғой. Сол ғой, мұқтаждық деген сол ғой. Мүмкін емес дер едім. Қазақстанда орыс тілін білмейтін әкім, депутат немесе сенатор бар ма? Мүмкін емес. Ал қазақ тілін білмей министр болуға, әкім болуға 100% мүмкіндік бар. Мүмкін, бірақ ол керісінше жол жақсы ашылады. Жоқ, аға, мен қарсылық білдірейін. Мүмкін, бірақ қазіргі таңда ол мүмкіндік азайып бара жатыр.
ол заңда міндеттеп жатыр, и жалпы қоғамда міндеттеп жатыр. Оған президенттер көп. Қазір жиындарда болсын, қазір қоғам талап етеді қазақ тілін сөйлеуге. Ол ашығын айту керек, де-факто біз соған келе жатырмыз. Заң талап ету керек қой. Біз жаңа айтып отқанымыз, неге эсперанто дамымай қалды дедік, е? Енді өйткені бұл әуесқойлардың тілі, өзінің ниетімен оқыса, оқыды. Өзінің ниетімен оқымаса, оқымай-ақ қойды. Мен өзім болашақ бағдарламасын тілек ретінде айтам, болашақтықтардың барлығы қазақ тілін біледі. Неге? Өйткені жалпы мынау іріктеу дейді ғой, іріктеудің бірінші сатысы қазақ тілі болды. Демек мұқтаждық болды. Мұқтаждық жасады. Құқықтық деңгейде жасады. Бірақ ол мұқтаждық әлсіз болып тұр да. Неге? Ресми өткен жастардың бәрі қазақ тілін біледі. Өйткені мұқтаждық жасады. Нормативтік деңгейде, құқықтық акт деңгейде біз жасадық. Онда соңғы сұрақ. Біздің конституция бойынша мен ұмытпасам, бізде мемлекеттік тіл ретінде қазақ тілі бекітілген, ал қоғамдық қарым-қатынас тілі ретінде орыс тілі бекітілген. Осы жерде қайшылық жоқ па? Қарым-қатынас деген ондай түсінік жоқ бізде. Қарым-қатынас. Бізде ресми тіл деп жазылған. Язык межнационалды вообще не деген бір? Енді қараңыздар, бізде басқа посткеңестік елдер дегенде сияқты және деген немен жазылмаған. Бізде үтір арқылы кеткенде, то есть құқықтық негізде мемлекет тілге басымдық беріп қойған. Ол болашақты жазған. Енді ол конституция қабылдағанда білесіздер жағдай қандай болды. Біріншіден қазақтың үлесі аз болды. Ол қоғамда, біздің қоғамда сол басымдылық қалай көрініс тауып отыр. Егер ең жоғары лауазымдағы адамдардың ешқайсысы қазақ тілінде сөйлемес. Қазір ма, елі бұрын ба? Қазір үкіметті отырыстар қазақша өтеді. Бұның бәрі қоғамның қажеттілігінен, қоғамның талабынан и мемлекеттік жаңа құқықтық негіздердің арқасында біз тәй-тәй басып келе жатырмыз. Енді біз еврейлеме, мен Заменговты осы оқыдым. Жалпы біз еврейлеме кейде өзімізді байланыстырамыз. Еврейлер сияқты бізде де тектілік бар, бізде де ғұламалар болған көп деген. Бірақ геополитика жағынан олар сол отар елдердің қатарының қасында өмір сүрген жоқ қой қазір. Олардың ықшамдап жасады, бірақ ұлттық өзінің мынандай бірегейлігінің арқасында бұлар тілін дамыта отырды. Енді басқа отар елдермен салыстырғанда ғана өмірде бәрі салыстырмалы түрдегі. Біз жалпы жұтылып кеткен тілдердің қатарында емес біз. Біз керісінше дамудың прогрестің үстіндеміз. Бәрі былай жасалып жатыр деп жатсыз ғой. Ол жасалып жатқан шығар мысалы енді оны. Ол жасалуға тиісті де ғой енді қазақ мемлекеті болғасын. Бірақ осы тасбақа жүріспен тағы 30 жыл жоғалтып алмаймыз ба? Ал 30 жылда қазір мынау Марсты бағындырып, анау бүкіл ғарышқа кетіп жатқандар бізде неше мың жыл алдыға тағы кетіп қалмай ма деген қорқыныш болады да менде. Енді бұл бүгінгі тақырыптың негізгі өзегі емес жалпы, иә, қазақ тілі. Біз эсперантомен байланыстырсақ, жалпы эсперантоны қазақ ұлты жалпы бізге өте қажет. Біз осыны қолдауымыз керек негізі. Ресейдің жалпы орыс тілінің ықпалына шығу үшін басқалардан біз осыны ортақ тіл ретінде қабылдаймыз. Біз сияқты ұлттар. Басты мақсаты бүгін тілдің міндетін айқындау. Қоғамдағы біріктіруші құрал ретінде. Өйткені эсперантоның идеясы адамзатты, ұлттарды, ұлыстарды біріктіру болды, дұрыс па? Сондықтан мен соңғы сұрақ қоямын, не иә, не жоқ деп қана жауап беріңіздер, ары қарай алып кетпей. Бүгінгі таңда қазақ тілі Қазақстанда қоғамды біріктіріп тұрған құрал болып табыла ма, жоқ па? Енді иә, жоқ десем, мен иә деп айта аламын, бірақ оған аргументтерін айтуым керек. Не иә, не жоқ. Сіз иә дейсіз. Иә деп айтамын. Сіз Ұларбек жоқ дейсіз. Олай болса парасат майданына келіп пікір салысқандарыңызға рахмет. Біздің хабарымыз осымен тәмам. Ал соңында дәстүрлі цитата, оны айтқан Максим Горький деген жазушы Замингов туралы. Ол айтады, Замингов аңыздағы Прометейдің тікелей ұрпағы. Прометей адамдарға құдайлардан ұрлап от әперді. Замингов болса, миллиондаған адамның жүрегіне жылылық әкелетін үміт отын сыйлады деп. Сау болыңыздар.